Қостанайлық жас шахматшылар тарихи жеңіске жетті. Олар Шри-Ланка елінде өткен Азия чемпионатында 3 медаль ұтып алды. Соның бірі алтын. Жалпы аймақта спорттың бұл түрі қарқынды дамыған. Бірақ дарынды балалардың алға басуын тежеп отырған кедергілер де жоқ емес. Бұл 7 жасар Иман Набиевтің жеңіс тұғырына көтерілген сәті. Бірінші сынып оқушысы Қостанайлық шахмат тарихында тұңғыш рет Азия чемпион атанды. Оған қоса спорт шеберлігіне үміткер межесін орындады. Жеңіс оңай бұйырған жоқ. Тек үндістандық қарсыласқа есе жібердім. Бірақ 9 турдың нәтижесінде ұпай саны бойынша бәрінен озыдым. Иман блиц сынында оқпой озық болса, классикада қола жүлде еншіледі. Шахматқа 1,5 жыл бұрын ден қойған бала үшін бұл үлкен жетістік. Ата аңызға айналған шахматшылар көп. Мен ешкімді үлгі тұтпаймын. Жеңіске жетуде қайсыбір стратегияға жүгінбеймін. Ойын барысында бәрі өзінен пайда болады. Ал Қазақстанның 4 түркін чемпионы Ақерке Молдағали, Бибісара Аусабаева, Жансай Абдымілік сияқты әлем мойындаған шахматшы болуды армандайды. Құрлықтық бәсекеде күміс жүлде тұтқан ол, шахматқа күніне 4 сағат уақытын бөледі. Қажырлы еңбектің арқасында осындай биік белеске жеткен. Шахматты өзім таңдадым. Ешкім мәжбүрлемеді. Бұрын ойнағанда қатты қобалжып, ұтылып қалатынмын. Алайда әр жеңіс сайын бойымдағы өзіме деген сенім нығая түсті. Шахмат академиясында 80 бала жаттығады, халықаралық жарыстарға жиі барып тұрады. Соңғы рет Панамадағы әлем біріншілігінде өнер көрсетті. Шахматта жарыс 10-15 күн болады. Перелет, проживание, бәрін қысанағанда бір халықаралық турнир ол кеті 1 000 000 теңге бір адамға. Балаға, тренерға, в основном 3 миллион кетті. Мысалы, Панамаға бізде 3,5 миллион кетті, Батумиға 2,5 миллион кетті, Шри-Ланкаға 2 миллион. Жас чемпиондардың ендігі арманы Грекиядағы әлем чемпионатын бағындыру. Ғаламдық жарыс келер жылдың сәуір айына белгіленген. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхмедияров, Қостанай, хабар 24.